ал енді мен сіздерге қазір иә осындай ә, ә, остік симметрияға центрлік симметрияға бір мысал келтіргім келіп тұр бұруға қазір бәрін көрсетеміз мысалы мен кез бір үшбұрыш алайын иә кез жерге салам. мысалы былай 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 болсын мысалы үшбұрыш салдым так мыналарға бізге аттарын берген дұрыс еді так аттарын көрсете салайын мінекей а б екен міне а б үш бұрышын алдық енді біз қазір давайте осыған енді қозғалыс жасаймыз қандай ну өстік симметрия жасап көрейік ол үшін бізге не керек түзу керек жақсы мен түзу салайын онда ну мысалы ол түзу былайынан жатыр дейік мына түзуді да алдым так мына нүктелерді алып тастай салайын енді бізге осы түзу арқылы не істеу керек өстік симметрия қозғалысын жасау керек біз не істейміз мен қазір мына б нүктесінен мынаған перпендикуляр түсіріп дәл осы кесіндіге бірдей болатын мына жаққа не салуым керек ә, былайша айтқанда кесінді салуым керек енді мен оны мынандай бір ә, бізде не бар функция бар неде ә, геогебра соны қолданып көре саламын мысалға мынау reflect about line то есть мына түзу бойымен осыны не істе дейді мына жаққа көшір дейді міне көшірдім көрдіңіздер ма так дәл осылай с нүктесінде осы түзудің бойымен көшіремін былай қарай а нүктесін аламын да осы түзудің бойымен көшіремін сонда менде байқасаңыздар үш нүкте шықты ғой енді сол үшеуін қосайын осы үш нүктені қосатын болсам қазір менде не шықты үш бұрыш шықты бұл үш бұрыш мына үшбұрышпен бірдей иә бұның түсін басқаша қылайық мысалы міне көрдіңіздер ме? мынау менде қазір не болды бұл өстік симметрияның мысалы болды оны тағы қалай дәлелдейміз біз мысалға мына бір біріне қосайық сонда мына қосқан кезде мына түзумен мынау не болу керек перпендикуляр біз айттық қой міндетті түрде бұларда ең маңызды нәрсе не екен ол перпендикуляр міне міндетті түрде перпендикуляр түсірген кезде ана екі қашықтық бір біріне тең болып отыру керек міне мынау бізде қазір өстік симметрия мен салып көрсетіп жатырмын жаңа осының алдында алдын ала салынған суреттер болды енді мен қазір сіздерге салып көрсетіп жатырмын жақсы бұл бізде өстік симметрия енді былай істеп көрейік енді центрлік симметрияға тура осындай істеп көрейік так онда мен мынаның бәрін алып тастай салайын и түзуді де алып тастайын енді маған центрлік симметрияға не керек дедім бір нүкте керек кез келген бір нүкте Мысал аламын мына жерге бір нүкте ала Мысал айт. енді мен не істеймін енді маған осы б нүктесімен мына нүктені қосып тура осындай кесіндіні былай қарай жүргізу керек дұрыс қой енді мен істеймін оны бізде анандай қателеспесем тура сондай функция бар так мына нүктені алып тастай соны істеп беретін функция бар соны қолданайық мысалы reflect about point дейді то есть мен аламын мына б нүктесін мына нүктеге қарағанда көшір деп айтамын міне мына нүктеге қарағанда көшір жіберді ол былай қарай жақсы енді тура осы с нүктесін мына нүктеге қарағанда көшір деп айтамын көшірді де. мына а нүктесін мына нүктеге қарағанда көшір деп айтамын көшірді де. енді сол үш нүктені қосайық бір бірінен -бір -бір не шығады екен енді мен бұл жерде функцияның өзін қолдана салдым иә не істеп отырмайын қазір енді мен сіздерге ұл қалай екен қараңыздар мына екі үшбұрыш бірдей ма бірдей екеуі бірдей і қараңыздар екеуі бірдей енді бұның біз бұрыштық центрлік симметрия екенін қалай дәлелдейміз мен қосам бір бірімен мысалға мына нүктесін аламын да б бірмен қосқан кезде дәл осы нүктемен өтеді жақсы келесі с нүктесін с бірмен қоссам осы нүктеден өтеді көріп тұрсыздар ма бәрі осы нүктемен былай қарай өткізілді бұл жердегі ең басты элемент центрлік симметрияда ол нүкте міне мына нүкте ең главный бізге керек д нүктесі иә сонда бұл мынау бізде не деп аталады д нүктесі арқылы центрлік симметрия қозғалысы деп аталады центрлік симметрия қозғалс симметрия центрлік симметрияның центрі әрине ол мына д нүктесі бұл жерде бұл центрлік симметрияға бір мысал жақсы енді мен сіздерге давайте енді бұруды көрсетейін бұру қалай болады бұру дегеніміз не мен бұру үшін не аламын дедім міндетті түрде маған не керек нүкте керек кез келген жерден бір нүкте алам. иә сөйтемін да бұрамын мысалы мен мына жерден бір нүкте алдым дейік енді осы нүктемен мен, мен әрқайсысын бірдей бұрышқа бұрып шығамын сонда енді мен мынаны қазір сәл төменде қоямын иә өйткені қазір мен былайынан бұрғым келіп тұр енді ондай бізде функция бар елгебрада бұруға арналған мысалы мен бүйтемін мына жерде мына бір функция бізде бұруды не істейді көрсетеді мен аламын мына нүктен таңдаймын мына б нүктесін мына нүктемен қанша градусқа бұр дейді мен 45 бес бұрайын окей мына жерде мен сағат тілімен бұрайын сағат тілімен былай бұрғым келіп тұр бұрдым бұрылды ма бұрылды кеттік так енді мен дәл осылай а нүктесін мына нүктеге қарағанда 45 градус сағат тілімен тоже бұр деп айтамын бұрды дәл осылай с нүктесін мына нүктеге қарағанда 45 градус сағат тілімен қарай бұрдым, Бұрды. Соны бұрды. мен менде үш нүкте пайда болды бір біріне қосам. ал мына қосылған нүктелер мына бұрыш бізде нені берді қазір дәл өзін берді просто бізде бұл жерде бұру деген қозғалыс жүрді қараңыздар оны қалай дәлелдейміз деген кезде бізде ана бұрыштардың бәрі өзара тең мысалы мен бейтем мына а нүктесін алып кеп мына нүктемен мына а штрихпен екеуін қосамын осы кезде менде екеуінің арасында бұрышты белгілейін міне 45 градус шықты ма шығып тұр окей жақсы дәл осылай енді мынаның ортасына кіргізіп қояйық дәл осылай енді мен не істеймін тағы да бір бұрыш с ны қосамын осы нүктемен және мына нүктемен қосамын ал енді осы екеуінің арасындағы бұрышты белгілеп көрейін қанша шығады екен ну енді понятно 45 шығады шығатыны міне ол да түсінікті ғой енді ол біз и так бір бұрышқа бұрып отырмыз сондықтан оның бәрін бір ге ыңғайсыз болып кетеді қазір алып тастай салайын міне қырық бес градус қалдыра салайыншы міне тура осындай бұрыш болады бәрімен қосып шығатын мысалы мен аламын мынаны былай қоссам мынмен ол жерде пайда болған бұрышта бізде не болады қырық бес болады так мұның кішкене түсін басқаша қылайық мысалы мына түсін иә былай болсын мына екеуінің арасындағы бұрыш мына екі қара екі кесіндің арасына бұрышпен тең мысалы тағы да бір бұрыш бар ол біз б ны алдық тағыны не істедік мына б бір б штрихқа тоже не істедік бұрдық ол бұрышты мысалы допустим да бұның цветі мынандай түс болсын міне бұл екеуінің арасындағы бұрыш та қырық бес градусқа тең болады сонда біз не істедік ана фигураны алдық тағыны қырық бес градус сағат тілімен сағат тілімен не істедік бұрдық бұны бізде ұбт да қалай келеді дәл осы есеп келсе мысалы бізде былай есептің жауабы былай фигураны мына нүктеге қарағанда бұл жерде нүктенің аты беріледі әрине міне д нүктесінен минус қырық деп айтамыз есте сақтаңыздар сағат тілімен сағат тіліне қарсы деген да айтылмайды минус қырық бес градусқа бору д нүктесіне қатысты 45 градусқа минус 45. бес минус өйткені тілімен егер сағат тіліне қарсы бұрғанымызда ол бізде не болар еді ол 45 бес болар еді таңбасы он болады міне осы осы мәселелерді жақсылап не істейміз ажыратып аламыз мен сіздерге қазір ә, бұрудың өстік симметрияның центрлік симметрияның мысалдарын көрсеттім енді параллель көшіру ол өте оңай деп ойлаймын сіздерге оны бір көрсету шарт па шарт емес шарт емес деп ойлаймын ол өте оңай ең оңайы ол параллель көшіру давайте параллел көшіріп те көрсете салайын мына ә, оған да байланысты бізде функция бар просто мысалы мен маған не керек маған параллель көшіру үшін міндетті түрде керек элемент ол вектор мен любой векторды мысалға мына кеңістіктен саламын қазір аламындағыны допустим да, мынандай бір вектор сала Ойма ойыма келген вектор бағыты бар ұзындығы бар ма бар жақсы бұның несін алып тастай салайын мен ә, нүктелерін бастапқы нүктелері мынандай бір бізде вектор бар дейі Ә, айтайық міне мына вектор тұр енді маған осы векторға пара, осы вектор арқылы параллель көшіру керек болып тұр мына а ны не істеймін мен мына жерде қазір мына функцияны қолданамын міне параллель көшіру нүктені белгілеймін мына вектормен параллель көшірдім нүктені белгілеймін мына вектормен параллель көшіремін нүктені белгілеймін мына вектормен параллель көшіремін енді қараңыздар совпадение мына вектордың ұзындығы мына а, -А штрихтың ұзындығымен почти мына үшбұрыштың мына жеріне тұрып қалды онда тұрған ештеңе жоқ енді мен не істеймін осылардың бәрін бір біріне қосамын мынаны алып мынамен қосам, мынаны алып былай қосам мынаны алып былай қосам. сол кезде менде ана шыққан үшбұрыштар вектор бойынша не істеді параллель көшті мен олар әкеліп бәрін қоса саламынбіріне болды міне параллель көшіру дегеніміз осы егер мен қазір мына векторды өзгертетін болсам анау өзгереді қараңыздар иә міне қара мен бағытын өзгертсем ол өзгереді ұзындығын өзгертсем ол да өзгереді қазір бұның бағытын өзгертіп мен көрейін бұл жерде мына бастапқы нүктесін былай өзгертсем мынау солай параллель көшіреді қазір мен оны өзгертемін үнікт болу үшін так мынау бізде басқа түстегі не болсын мысала қара түсте болсын так қазір мен нүктелерді просто нүктені тауып алайын ана вектордың ұшындағы нүктені так бұл бізде вектор вектордың ұшындағы нүкте е міне қараңыздар егер мен қараңыздар мына векторды ұзартқан сайын тура солай анау параллель көшіп жатыр көрдіңіздр былай солай кетеді так мен мынаны өшіре салайын енді айып етпеңіздер міне қараңыздар мін мынау біздің сызбамыз иә мен векторды қалай өзгертемін тура солай қарай не істейді ол параллель көшеді бірақ үшбұрыш өзгермейді мүлдем көріп тұрсыздар ма міне мына вектордың ұзындығы қандай мына үш вектордың ұзындығы тура сондай бірдей сонмен міне бұл бізде не деп айтылады параллель көшіру деп айтылады болды төртеуіне де мысал көрсеттім енді сіздерге бұны точно 100% түсіндіңіздер деген ойдамын жақсы